деген тұрыспау керек, енесімен ұрыспау керек, бәріне жағу керек, орамалды тағу керек, кім неге десе де көну керек, өле қал десе өлу керек, қабақты шытпау керек, комнатаңа тамақты тықпау керек. Бәрін жатқызып, бәрі ұйықтаған соң, уф, деп комнатаңа барып, қорылдап тұрып, деп ұйықтау керек. Құрметті көрермендер, баршаңызға қайырлы күн, баршаңызға қайырлы күн. Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде айналайын теле жобасы. Мен және бүгін өздеріңіз алдарыңызда Нұрбегі Сағындыққызы, және де мен де бүгінгі тақырыпқа сай сіздердің алдарыңызға шығып отырмын. Мен де үлкен әулеттің келінімін, сондықтан келінше бір сіздерге де барша көрермендерге мен де әдемілеп тұрып сәлем салып қояйын. Қайырлы күн болсын, ендеше бүгінгі шығарылымыз да осы ене мен келін неге керіседі деп аталады. Қысқаша аңдатпаға кезек берейік. Ене мен келін неге керіседі? Келін үй қызметшісі емес, келіндерге еркіндік беру керек дейді бүгінгі студия қонағы. Үйде ақшаны келінім ұстайды. Мен келініме толықтай сенемін дейді бүгінгінің енесі. Енеммен бір шаңырақ астында тұра алмаймын. Я, құрметті көрермен, экраны төмен жағында осындай көрсетілген WhatsApp нөміріне бүгінгі ене мен келін неге керіседі деген сауалнамамызға өз пікіріңізді қалдырып кетіңіздер. Эфир соңына таман жазылған пікірлерді міндетті түрде оқып шығамыз. Белсенді болайық, құрметті көрермендер, біздің байланыс нөміріміз 75-78-20, және де Нұр Сұлтан қаласының коды 71-72. Бүгінгі тақырыбымыз өзекті тақырыптардың бірі. Әрине, ол тақырып ешқашанда таусылған емес, таусылмайды деп ойлаймын. Я, қазір студиямызға келген үлкен әулеттің келіні Айнагүл Исабекова келіп отыр екен. Я, ортаға шақырайық. Қайырлы күн болсын. Тағда Айнагүл, қалайсыз? Қалыңыз қалай? Амансыз ба? Жағдайыңыз қалай? Екі елін амандасақ. Қалайсыз? Шымкенттің келінісіз. Оңтүстікте қалай амандасады? Оңтүстікте бізде жалпы үйде былай амандасады. Yeah. Басқа ұлтта енді Инстаграм желісінде көргенде былай амандасады. Басқа жақта? Басқа жақта, да. Yeah, yeah, yeah. Енді әрбір елдің салты әртүрлі. Иә, Ақтау жақта жаңағы, Жетісу жақтарда басқаша амандасады. Иә. Анау бақытты бол деп мамалары, аталарыңыз күнделікті сізге бата береді ғой, иә? Бата береді. Көп рахмет сізге. Иә, жайғассаңыз болады. Төрлетейік. Келіңіз, келіңіз, мына жаққа келіңіз, Айнагүл, иә. Кухняға келіңіз, шалдымен. Біздер бүгін әңгімеден бұрын, әңгімелес бұрын, біз тамаша, біз қазір кухняда. Қандай тағам жасаймыз? Мен өзім үйде тәтті бәлшілер көбінесе жасаймын. Өзіміз жаңа үйде көп келін болғаннан кейін. Қанша табысыңыз бар? Төртеу. Төрт табысың? Бірге тұрасыздар ма? Иә, бірге тұрамыз. Төрт келін бір үйде? О, тамаша, тамаша. Сіз ең үлкенісіз? Кішісісіз, үлкен әулеттің келінісіз. Керемет. Қанша жыл болды келін болып түскеніңізге? Үш жыл болды. Үш жыл болды. Құдайға шүкір, екі нәрестем бар. Қалай? Жақсы. Абысын тату болса, аз көп болады. Абысындармен қалайсыз? Біз қаждейміз, бәріміз бірге жаңағы бөліп аламыз. Біреуіміз қамырға жақсымыз, біреуіміз жаңағы осы тәтті бәлішке жақсымыз, біреуіміз енді үй жинау, үйдің тазалығына. Бөліп аласыз жұмыстарды. Иә, тамаша, жақсы. Сіз тамақты жасай беріңіз, кірісе беріңіз. Иә, менің. Иә, келесі қонағымызды шақырайық. Иә. Аха, біздің келесі қонағымыз, құрметті көрермен, бүгінгі біздің тақырыбымыз ене мен келін болғаннан кейін сіздер көріп білесіздер ғой, менде. Иә. Біздің қазір біздіңгі тақырыбымыз ене мен келін болғаннан кейін, құрметті көрермендер, әлбетте осы тақырыпты әдемі қылып өрбітетін, жалпы көптеген осы келіндерге өзінің ақыл кеңесін айтып жүрген құрмет парасат ордендерінің иегері, қоғам қайраткері Оразкүл Асанқызы келіп отыр екен ортаға. Асанқызы, келіңіз. Оразкүл ханым, қалыңыз қалай? Оразкүл ханым, амансыз ба? Қош келдіңіз, апай. Менде сізге бір келін секілді. Көп жаса. Апай, қалайсыз? Сізге сәлем салудың өзі бір бақыт. Сізден бата алудың өзі бір бақыт. Қалыңыз қалай? Мен енді сізбен
немді орамалымды шешіп, сөйлеу жүргізуші болып, сізбен әңгімемізді ары қарай өрбітейік. Оракөз ханым, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Сіздің осы ене мен келін деген тақырыпты бастасақ, бірден Оракөз ханым көз алдымызға бірінші орында елестейді. Сіз енелер институты, мектебін ашам деп жаңадай бастадыңыз. Бұндай мектеп ашуға не себеп болды? Енді әлі мектеп аша қойған жоқ, бірақ дәрістер оқып жүрмін. Негізгі себеп болған осы бұқаралық ақпарат құралдарында, соның ішінде осы Қазақстан хабар арналарында, Евразияда көп бағдарламаларға қатыстым ғой, ене мен келіннің қарым қатынас жөнінде. Сонда көп деген отбасылар осы ене мен келіннің арасында кикілжіңнен қиналады екен. Оның үстінде көбінесе сол енелер өзінің келін болып түскен кезін ұмытып кетеді ғой. Сондықтан қазіргі замандағы жас енелер, бұрынғы уақытта үлкейген енелерге жалпы келінді баулау керек екендігін, өздерінің келін болып түскен кездерін ұмытпау керек екендігін айту керек қой деген ойменен дәріс оқыдым. Қазірше енді былайша дәріс оқып жүрмін, әлі клубтар құрған жоқпын. Құрған жоқсыз, жоспарда бар. Жоспарда бар. Келінге келін болсаң ғана жағасың деп жатады ғой. Сіз осы пікірмен қалай келсесіз бе? Жоқ, ол келін болу, ене болу деген адамның өзіне байланысты ғой. Адамда өмірлік ұстаным болу керек, адамның барлығына бір жүрегінде махаббат болу керек қой. Ене болатын кезде келетін келін келетін, ол келінді баласын онымен бөлісетіндігін ене сезіну керек. Содан кейін ол қызғаныш дегенді қою керек. Көбінесе неден болады? Аналар көбінесе жалғыз басты бір баланы тәрбиелеген аналарда өзінің баласын келіншегінен қызғанатын қызғаныш болады. Отбасындағы кикілжіңнің көбісі де содан туады. Одан кейін жаңағы келген келінді өздері қалап емес балалары әкелгеннен кейін оның отбасын, құда жағын жақсы былай зерттемегендіктен екі жақ келіспей қалып жатады. Құдалықтан осындайдың барлығы өткінші дүние екенін сезіну керек екенін барлығы. Дүниенің қолынан да ешнәрсе келмейтін, ол бай болып кедей жерден алсын, орта болып бай жерден алсын, әңгіме дүниеде тұрған жоқ, әңгіме пейілде, ниетте тұрғанын түсіну керек. Жалпы ұл баласы бар әйел бар уақыт ойлау керек, белгілі бір уақытқа шейін ол баласын тәрбиелейді, өсіреді, өндіреді, белгілі бір уақытқа келгенше ана махаббатынан бөлек те махаббат қажет болады. Сол кезде ол баланы басқа келіншекпен бөлісу керек болады. Осыған енелер дайын болу керек. Оразкүл ханым, сіз өзіңіз екі ене көргенсіз. Мен сіздің бір сұхбатыңызда айтқан болатынсыз, интервьюіңізді тыңдағам. Сіз ол кезде неше жаста болдыңыз, келін болып түскен кезде? 21 жаста. 21 жаста. Енеңізбен қандай болды қарым қатынастарыңыз? Және сіз мен талай жыл мемлекеттік қызметте жұмыс жасадыңыз. Енді ол... Ұрысқан, қаталдық танытқан кездері болды ма? Менің замандастарым бәрі ененің рахатын көрген келіндер деп ойлаймын. Біздің енелеріміз әбден өмірдің қиыншылығын көрген, балаларының бәрін қиыншылықпен өсіріп, шіркін-ай осының әйелін көрсем, осының балаларын өсірсем деп арманда өскен енелер болды деп ойлаймын. Оның үстінде әсіресе жатқан жерлер жәннат болсын, менің қос енемде сондай бір ақ, адал, келін деп бөлген жоқ, өте қатты құрметтедік бір-бірімізді. Қызым деп бетсізді? Есімді айтатын, бірақ қыздарынан артық көретін. Үш әпкесі бар еді менің жолдасым, біреу бар енді, екі өмірден ұзы ғой. Сол қазіргі тірі әпкесі бір күні келіп, апам ары отырсам да, бері отырсам да, мен айлан толғана берді, өзінің жаңа үш қыздың ортаншысы келіп отыр. Сонда әкпем шыдамай кетті. Немене сен келінді айлана берсің, мен ғой келіп отырған. Сонда сендер не көрсетіп отырсыңдар? Мен тамағым істеп атқан осы, моншаға апарып отырған осы деген сияқты бәрін санамалап, сондай артық көрді, қыздарынан артық көрді. Неше жыл болды бірге тұрғандарыңызға? Екі енемен толық 7 жыл тұрдым. Одан кейін біз еншалып енді қызмет бабына байланысты көшкен кезде үлкен енем бізбен болды, кіші енем қара шаңырақта қайнымның қолында қалды. Біздің
келесі біздер құрметті көрермендер, әдеттегідей сіздермен тікелей эфирдеміз. Бүгінгі тақырыбымыз да ене мен келін тақырыбы. Ол тақырып ешқашанда бітпейтін тақырып деп ойлаймын. Я Оразгүл ханым, біздің студиямызда сұрақтарыңыз болса 75-78-20 номеріне хабарлассаңыз болады. Оразгүл ханым, енді сіздің пікіріңізге қарама қарсы бір кейіпкеріміз келіп отыр. Я скайп арқылы шыққалы жатыр. Я енемен тұрғым келмейді, енемен бірге тұруға қарсымын дейді екен. Я скайпқа шыққан біздің кейіпкеріміз. Алло, сәлематсыз ба? Наргиза, қайырлы күн, қалыңыз қалай? Тыңдап тұрмыз сізді? Естіп тұрсыз? Саламатсыз ба? Қайырлы күн. Мен қарсы деп айтқан жоқпын, тұрғым келмейді демедім. Менің жолдасым әскери адам. Сол себепті біз ата-енеден көмек тұрамыз. Осымен міне 12 жыл болды. Дегенмен ата-енеге құрмет көрсетіп келеміз әлі бүгінге дейін. Тамаша, тамаша. Я тыңдап тұрмыз. Былай жалпы бірге тұрма. Я айта беріңіз. Мен негізі қарсы емеспін, бөлек тұратын, немесе бірге тұратын келіндерге. Бастысы, отбасы мәңгі бірге болу керек. Отбасы ажыраспау керек, ерлі-зайыптылар. Ажыраспау үшін, менің ойымша, ене өз орнын білу керек, келін өз орнын білу керек. Осы ене мен келін өзінің орнында жүрсе, отбасы сақталады. Менің ұстанымым осылай. Бір-бірінің араларына араласпау, артық кеткен жерлері болса, бір-бірінің қатесін түсіндіріп, ене екінші ана ба келінге. Ене ананың да рөлін атқару керек, дұрыс емес жерін айтып, өзінің қатесі болса, өзінің қатесін мойындап, келінде енді бас салмай, өзінің қызметін атқарып ата енесіне дұрыс жолда жүрсе, меніңше сонда отбасы мықты болады деген ойдамын. Иә, көп рахмет. Рахмет көп, Аргиза. Амал жоқ, сол біз әскери адам болып, біз Қазақстанда шарлап жүргендіктен жанында күнде тұра алмаймыз, бірақ жылына барып, қызметін істеп, өз орнымызды біліп дегендей, ізгі құрметті сақтап жүрміз арамызда бұл. Иә, Наргиза, сіздің айтпақ ойыңыз жаңағы ене екі жастың ортасына түспеу керек деп отырсыз ғой, иә? Менің ұстанымым сол. Ене ешқашан ерлі-зайыптының, яғни бала мен келінің арасына түспеу керек. Ерлі-зайыптының арасында болған мәселені ерлі-зайыптылар өздері шешу керек. Иә, жақсы, көп рахмет. Сосын менің жаңағы ене мен келінің арасындағы байланысты, баланс дейміз ғой, соны ұстап тұратын, яғни біздің ер азаматымыз анасы мен әйелінің ортасындағы жаңағы мосты дұрыс алып кету керек. Расул ханым, не дейсіз? Өте дұрыс. Ене өзінің орнын, келін өзінің орнын білу керек, дұрыс айтып отыр. Мен де айтқаным сол. Анна Құдиярова деген атақты психолог бар Алматыда. Сол кісі бір лекция оққанда айтқаны бар. Бір ер азамат бас қатып кеткен ғой, үлкен министрлікте істейтін. Сол кісіге барған шаршадым. Енді көп жігіттер, мысалы, инфаркт болып осы жүрегі ауырып атады ғой. Анасын да қимайды, әйелін де қимайды. Екеуі жаңағы келгенде күніге бір спектакль дайындап тұратын отбасылар болады ғой. Сонда сол айттым дейді. Шешеңді апардағы қонақ үйдің төрінде, сен осы үйде қонақ келгенде, орныңды біл, төрді отыр, осы үйдің қожайыны сенсің деп. Келіншекті жатым бөлмеменен ас үйдің қожайын сенсің. Енеге айтпайды, мына үйде бұл келінге сен тапсырма берме, қонақ үйде. Өте дұрыс айтып отыр. Ене мен келінің арасында кикілжің болмау үшін ер азамат өз орнында болу керек. Қазір осы ажырасып, ене мен келінің арасында әртүрлі түйткілдердің болғаны біздің ер азаматтарымыздың өзінің басындағы жауапкершілікті түсінбеуінде. Енді қазір мектепте ер мұғалімдер көбейіп жатыр ғой. Ер азамат жауапкершілікті білмеген кезде, басына қиыншылықты ұстаған кезде үйін тастап кетіп қалады. Әйел кету керек қой үйден, ер азаматтар кетіп қалатын жағдайлар көрініп жатыр. Соның барлығы біз жаңағы сен үйленесің, үй болғанда сол шаңырақтың егесі боласың, соны асырайсың, осы әкелген әйеліңе қамқор боласың. Жалпы анасына айту керек қой, бұл мен үшін келді қой. Мысалы, қыз өзімен күйеуге тием демейді қой, қызды айттырып, қалап әкелетін ер азамат.
Сонтан ол бір рет таңдады. Бауыржан Момышұлы айтады ғой, жауды жеңген жігіттер мықты емес. Қазақтың қыздары батыр дейді. Көрмеген, білмеген елге кім үшін келді? Ер азамат үшін келді. Сонтан ер азамат анасына да айту керек. Ұрыспай-ақ, көңіліне тимей-ақ. Мен осы қызды қалағанмын. Енді мені қалай өсірсең, менің келіншегімде өзіңіз тәрбиелеп алыңыз. Апаларымыз, енелерді айтып жатырмын, олар мен үлкенмін, көргенім бар, оқығаным, тоқығаным бар, айналайын деп. Ол былай. Көргенін, оқығанын, тоқығанын мен Құдай берген баланы дүниеге әкелді. Әрине. Ол баланы оқытты, тәрбиеленді. Үйлендірген кезде ене өзі жақсы, рахат өмір сүрем десе, баласына өзі әйел таңдап әперу керек. Баласына әйелді таңдап әпермей, баласының қалағанын әкелді ме? Енді сол келінді қабылдау керек. Түсінікті. Жаңа скайпқа шыққан Наргизаға көп-көп рахмет. Бақытты болыңыздар. Ал бізге қазір тікелей эфирде байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен. Алло, сәлематсыз ба, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз. Қайырлы күн, эфирдесіз, тікелей эфирдесіз. Мен сізді жаңадан бері тыңдап тұрмын, бірақ мына Оразгүл апамен шына керек, мен мүлде келіспеймін. Мен енемен тұрып жатқаныма уже 4 жыл болды, 3 балам бар, енеме шына керек бар ғой. Көрмеген құрысты көріп кеттім. Біз бірге тұрған кезде мүмкін емес, маған жұмыс істеп отқан ақшамды алып қоятын, кейбір кезде ұратына күйеуім болса соның сөзін сөйлеп кетеді. Мен ол жерде сіздер айтасыздар ғой, ене мен қызындай көру керек ес, бірақ олай ешкім қазір көрмейді, ешкім енесін қызындай көрмейді, мен мүлде келіспеймін, бірге тұру мүмкін емес. Есіміңізді айта аласыз ба? Арай. Арай, айналайын, сен өзіңнің басыңдағыны жұрттың бәріне жасама, адамның өзіне байланысты. Атам қазақ айтады, жақсы болса өзімнен, жаман болса өзімнен. Өзі жақсы кісіге бір кісілік орын бар дейді. Сен олай көптің бәріне топырақ шашпа, айналайын. Ененің бәріне қара топырақ шашпа. Егер де сеған енен күн көрсетпей жатса, сен кінәні енеңнен емес, өзіңнен ізде. Адамның өзінің ішіндегісі тілінде дейді. Тіліндегісі түрінде дейді. Азанда өзіңнен өзің қабағыңды қарш жауып, мені ақшамды алып қойып жатыр, мені жұмсап жатыр деп, сол үйдің тіршілігін істегенде, сол үйдің күңі сияқты көретін болсаң, сен өзіңді өзің күн санап жүрсің. Ал сен азанда тұрғанда барлығы жақсы, енем мені, сен өзіңнің ойыңа еге болмай тұрсың. Мынау бүкіл психологтар айтады, ойыңа еге бол, ойың сөзіңе айналады дейді. Сөзіңе еге бол, сөзің ісіңе айналады дейді. Ісіңе еге бол, ісің әдетің айналады, әдетің мінезіңе, мінезің тағдырың айналады дейді. Сенің ішің толған, үйіңде әкеңе, шешеңнен қорлық көрген қызсың. Сол қорлықты, сол ренішті, сол қорқынышты, сол уайымды енеңнен шығарып отырсың. Сенің ішіңде жүрегің, адамның денесінде 12 мүше болса, жанының 12 арнасы болады. Сол 12 арна ақ болса, махаббатқа тола болса, жұрттың бәріне нұр шашып тұрған болса, ешқандай енеге сен қатты сөйлемейсің. Енең қатты сөйлеп жатқан кезде ішіңнен өзің сенімді боласың. Қаз дауысты Қазбекті дүниеге әкелген Тоқмейіл деген анамыз болған. Сол анамыздың көзі қыли, аяғы ақсақ екен. Келдібек бабамыз 30-ға жақындап, кеш үйленгенде құрдастар ана әйелін кемсітейін деп, ойбай өзі қыли екен, өзі ақсақ екен деген кезде анамыз шымыртпестен, шылтықпастан айтқан екен. Я жасырмаймын, көзім қыли, ақсақпын, Келдібекпен жақсақпын, Құдай берсе бошанды басқаратын ұл таппақпын деп. Мінекей өзіне өзі сенімді әйел, қандай жаман ене болса да менің күйеуімді, мен сүйген жігітті, қанша қымызды кім ішпейді, қызды кім айтырмай деп талай жігіт айттырған шығар. Алла тағала сол күйеуіңді саған жұп қып берді. Сол күйеуіңді бағып қаққан анаға сондай теледидардан сөз айтып атсың. Сен сол ананы қанша ұрсып атса да апа тайым деп ішіңнен жақсы көріп, өзіңнің ренішіңнің бәрін енеңе айтпай, енең сөйлеп атқанда үндемей, сыртқа барып су ағып жібересің ба, отқа жағып жібересің ба, жастықты енең екен деп ұрып аласың ба, ол кісіге ішіңде қалмасын, ішіңде қалса зоп боласың. Бірақ ішіңдегі ашу ренішіңді шығарып таста да енеңді шын мәнінде жақсы көр. Өйткені енеңді жақсы көрмесең, сен де ұл көріп, сен де қыз көріп отырсың.
келін, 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 ақ келін болсаң аузың бақ. Келгеніме 40 жыл, сөйлегенім бүгін ақ дейді. 20 жылдан кейін от айналмай басыңа келеді. Сенен де, сенен де қазымыр, сенен де ұрысқақ, сенен де жүрегі тас боп қалған келін саған келмесіне Құдай жаза ма? Сен де Құдайдан үміт қылып, ұл қыз тәрбиелейсің. Сондықтан айналайын. Еш уақытта атаң мен енең жынды болса байлап бақ дейді. Сен қойныңда жатқан жігітті асыраған сол әйел. Кемшілігі болса Құдайдан тіле. Егер де адуың болса менің енем сабырлы, менің енем сабырлы, менің енем нұрлы, мейірімді, менің енем алтын деп өлең айт, ол кісі ұрсып тұра берсін. Сен ішіңнен менің енем көз алдыңа елестет. Сол Оразкүл апай деген бізде бір сағат әдемі ғып осындай дүниелерді айталады. Егер шындығына ашуланып кетсе, біздің енеміз де айқайлайтын. Бірақ ол кісі айқайлап тұрғанда, апа, бәрі мен жақсы көресің ғой, ашуландырғасын айтып атқанысыз ғой дейсің. Айналайын, мәңгі келін болып қалмайсың. 20 жыл келін боласың, сосын ене боласың. Не көрсетсең алдыңа сол келеді, соны ұмытпа. Арай, біздің көрерменіміз қазір осының жадына сақтап, бұйыртса, яғни көкейіне түйет деген сенімдеміз. Көп-көп рахмет, бізде қазір аздаған жарнама. Жарнамадан кейін бізге әнші Меруерт Түсіппаева қазір бізге тақырыпқа байланысты өз пікірін білдіреді. Арнадан алыстамаңыздар, құрметті көрермендер. Иә, құрметті көрермендер, біз сіздермен әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Аптаның 5 күнінде дүйсенбіден жұмаға дейін хабар арнасында айналайын жобасын міндетті түрде көріңіздер дегім келеді. Бүгінгі тақырып ене мен келін тақырыбы. Келін үй қызметшісі емес дейді. Келесі қонағымыз ол Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, әнші қыздарыңыз Меруерт Түсіппаева келіп отыр. Меруерт ханым, қайырлы күн, қош келдіңіз. Сұлусыз ғой, сұлусыз. Астанаға қош келдік. Қош келдіңіз, де анау Алматыдан, ару Алматыдан келіп отырған Меруерт ханым. Қайырлы күн, қайырлы күн. Әлі ене емессіз? Әлі ене емеспін. Келін алған жоқпыз? Келін алған жоқпын, балам 21-де жаңа. Оразкүл апайымыз айтып кетті ғой жаңағы, жалғыз басты ана тәрбиелеген кезде сондай болады деген сияқты бір тақырыптар кетті ғой. Мен енді өзім баламды, бір тал балам бар ғой, енді былай қарағанда анам екеуміз өсірдік, анама көп рахмет, Рымкеш Төлеген қызы, ол кісі көп енді еңбегін сіңірді бұл балаға, өйткені енді біз сыртта жүрдік. Бірақ мен айтайын дегенім, мен ешқашан баламды, баламның келінін жұмсап, оны күн көріп, жаңағы домработница, күн санайды ғой бізде. Бізде қазақтар бұлай, о, келін келді ма? Жақсы болды, давай, паши, давай, о, домработница келді, міне, енді болды, болды, отырамыз, енді бәр, ал, тізіліп отырайық. Анау біреудің өбекте өсірген бір тал, бәлкім жарайды, бес тал қызының біреуі болса да қазақ қызды еркелетіп өсіреді ғой. Қыз жат жұрттық деп, негізі қызды еркеледі. Меруерт ханым, ұлыңыз үйленеді. Бұйырса келін келеді. Үйленеді, той болады. Үйді тазалау. Жоқ, жоқ. Ондай шай қою. Оны қайтем, керек емес. Тамақ пісіру. Ой, бұй. Неге? Ол қате, ол қате, ол қате. Ол қате. Негізі келін жақсы десе жақсы, жаман десе жаман. Жаңа мына Арай айтып жатыр ғой. Арай, дұрыс сенікі. Тұрма. Ондай енені сыйлама да тұрма да. Өйткені сені сыйламаса, сен кішкентай біреудің қызысың, жас. Мен айтамыз ғой, біз былай айтамыз ғой қазақтар. Әй, жасымды сила дейміз ғой. Егер сол әйел сенің енең, бүгін мына 50-ден асқан шағында біттей біреудің бір ғана қызысың, үш баланы туып отсың, енді жаңағы шектен шығып жатқан жоқсың, түсінікті, отбасын сақтап отсың, қалай қиындық болса да. Ал енді енең саған күн көрсетпей жатса, болды, тұрма, енеңмен тұрма, сау бол деп есікті жапта кете бер, өмір бірақ рет беріледі. Өмір бірақ рет беріледі. Біздің ұғымымызда да Меруерт хан бұлай үйреткен ғой. Бұйыртса мына балам өседі, келін алып келеді, біздің қолымызды жыл суға алып отырады, бізде маламыз деп бала кезімізден сөйтіп көрген, көзімізді ашқаннан бастап сондай дүниелерді естейміз ғой. Сонда сіз келін жұмсамаймын деп отырсыз. Келін жұмсамаймын, Құдай қаласа. Есейесіз, сіздің жаныңызды кім бағады, шайыңызды кім құйып береді. Енді сол жаңағы мен есейем, ал енді мен ана баланы жалғыз өсіріп едім, енді мені бақ, аяғымды жу деп енді қалай ол сөйтіп айтасың? Құдай енді көрсетер, мен де жалғыз тұрмаспын. Жаныма біреу жаңағы Құдайға шүкір айтады ғой, 40 ұлың болғанша жаныңда шалың болсын дейді. Сол сияқты енді мен заманауи адаммын,
Құдайға шүкір, қазіргі уақытта отқа суға қарап отырған жоқпын, әлі жаспын, келін келет, шүкір, келін үй дайын, машина дайын, бәр жағдай дайын, екі қалада екі үй, бәр дайын, бала білімі бар, бәр. Әйтеуір баламды сүйсе болды, сыйласа болды, жақсы көрсе болды. Қазақта қызды жаңында жат шұрттық деп тәрбиелеп жатады. Ертең бейтсе сен де ана боласың, сен де келін боласың, біреудің үйіне барып қызмет етесің, қызым айналайын деп бізде тәрбиеледі ғой. Ертең сен де жаңында енеңнің жаңында қас қабағынан шығып, сол үйге барып қызмет етесің деп бізде жалпы қазақты жаңдай бала кезімізден сөйтіп тәрбиелеген ғой Меруерт ханым. Енді ол ене жақсы болып, қыз жат жұрттық деп жатамыз. Жоқ, керемет ол. Егер сыйласып, бір досындай, бір қызындай, баласындай. Мен өзім армандаймын. Мен өзім келінімді былай визуализировать етем. Армандаймын. Екеміз бірге шетелге шығып, демалып, балаларым мен олардың бағам мен. Немерелеріңді бағам. Мен бақпағам. Өз баламды бақпағам. Баламды анам баққан. Анама рахмет. Мен енді өзім келініме көмектесем. Құдайға шүкір, сол күнге жетекші. Қызым дейсіз бе, болмаса келін дейсіз бе? Жоқ, қызым деймін. Қызым. Мен ойлаймын жаңаға, біз ақылды болуымыз керек. Жаңа апайымыз айтып кетті ғой, Оразгүл апайымыз. Сен ақылды бол, енең айғалап тұрса да, сен бүйтіп тұр деп, ондай болмайды. Мен енемін, мен үлкенмін. Менің баламның бақыты үшін мен ақылды болуым керек. Менің балам бақытты болсын. Егер мен жаңағы келінге тисе берсем, оны сен сүйтпедің, шұқи берсем, ан жерді сүрт, мына жерді бит, онда балам бақытсыз болады. Ал енді әртүрлі мінезді адамдар болады, Меруерт ханым. Сәл бір кейбір мінездерін көріп қалсаңыз, шатақтау болып қалса. Жас қой, ол жас баланы, жас адамды. Ақырын қазір психологтар бар, біз оқимыз, сауатты адамбыз. Ең бастысы, келінім балама адал болса, болды. Оны бір күн қылып, домработница қылып, түртіп, керек емес. Жүрсін, көрсін, тұрсын. Бірге тұрма қалайсыздар? Бірге тұрмаймыз. Бірге тұрмаймыз. Бірге тұрып оны қайтем, ол бірге тұрсаң, оның немесе менің минустарымды, немесе оның минустарын көріп қоямыз ғой. Бірге тұрғасын, солай ғой. Бірге тұрмасаң, ой сәлем, сәлем, шетелге бірге барып, қыдырып, жаным, күнім, ресторанға бар, балаларына кепсаса, бағам, қараймын, киноға барыңдар. Мен ойлаймын, жас адам өмірдің ләзатын, рахатын көру керек. Мен сияқты анасы бар Нұрғысаның жаңағы жұбайы неге бақытсыз болу керек? Неге? Енді мұна қараңызшы, Меруерт ханым, қазір бізді көріп отырған көп деген қыз келіншектер бар. Сіз секілді бұйыртса келін түсіргісі келіп отырған аналар отырды, қарап отыр бізді. Яғни олар да сіздер секілді мүмкін шетелге шығуға мүмкіндігі жоқ шығар. Бірақ бір баласын айлығына қарап отырған мамалы аналар бар. Жоқ, енді ол әңгіме материалдық жағдайда емес, әңгіме көңілде, көңіл, көңіл. Ол қара нанды, қара суды бірге бөлісіп, бір үйде тұрса да көңіл. Көңіл жақсы көр. Яғни сіздің айтпақ ойыңыз келінге керісінше бір бағыт-бағдар көрсетіп жіберу, керісінше жас қызға ене ақылды болу керек. Ол жауапкершілікті көбінесе алу керек деп отырсыз ба? Келін жаман десе жаман, жақсы десе жақсы. Жақсы, бізде қазір хабарласқан скайп арқылы хабарласқан психолог, психосоматикамен осы айналысып келе жатқан Нұрдәулет Сәдібек шығып отыр. Нұрдәулет Мырза, қайырлы күн. Эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Біз бүгін келін мен ене тақырыбын, осы бітпейтін тақырыпты қозғап отырмыз. Психосоматикалық көзқарасыңызды айтып өтіңізші. Не үшін ене мен келін көбінесе қақтығысып жатады жалпы? Қандай себебі бар оның? Бұл жерде бір төрт мәселені қозғап өту керек. Бірінші мәселе, әркім өзінің ролін білмейді бұл жерде. Бұл жерде ене, келін, және де үшінші тарап, бұл жерде күйеуі, жаңағы біреудің баласы, біреудің күйеуі. Әркім өз ролін білу керек. Еркек бас болмай жатыр, ене ененің ролін білмей жатыр, келін өзінің ролін білмей жатыр. Екінші мәселе, бұл жерде әділеттілік деген мәселе бар ғой жалпы. Әділеттілік. Егер ене дұрыс болмай жатса, жаңағы үшінші тарап, күйеу айту керек та, осы жерде, ана сізіңкі дұрыс емес,
кішкене келініңізде қарап қойыңыз, потому что бұл да сіз сияқты болашақ ана. Ертең бізде былай айтады ғой, жаны саудың тәні сау. Жан, біз тәнге апарып жаңағыдай емдей береміз. Содан ұрпақтарымыз дұрыс болмай шығып жатыр ғой қазіргі заманда. Аурулар көп. Ал бірақ біз тәнді емдемейміз да, жаңағыдай давит етіп жатыр келінді. Соңында қандай ұрпақтар келіп жатыр бізге? Жаңағыдай дені сау емес. Ал оның барлығы жаннан да, жаннан. Біз өміріміз 95% мүлдем бессознательно өтіп жатыр. 5% біз өмірін басқара аламыз негізі. 5%. 95% бұл реакцияларымыз, жаңа кішкентай кезімізде эмоцияларымыз, 6-7 жасқа дейінгі өзіміз жинаған терген білімдеріміз, өзіміз туралы ойларымыз, самооценка дейді ол айтқанда. Осы 95% ішіне кіреді. Осы 95% бізде өміріміздің тағдырымыз ғой былай айтқанда. Енді ойлаңызшы, 100% 95% бұл тағдыр да. Осы тағдырымыз соны өзгерту керек та бізге, күнделікті осымен жұмыс жасау керек. Әркім, ене болсын, келін болсын, ол жаңағыдай баласы болсын, барлығы жұмыс жасау керек. Бірақ теориямен айтқан кезде өте оңай секілді, практикаға келген кезде бүйтіп қиналып қалып жатады адамдар. Сізде қалай? Сіз өзіңіз үйленгенсіз бе? Мен үйленгенмін, қызым бар, балам бар, әйелім бар. Бірге тұрасыздар ма? Мен қазір осы жұмысты басталғалы бері бөлек тұрып жатыр. Неге? Потому что мен өзім жеке бір карьерный рост жасағым келді да, сол себепті жеке тұрып жатырмын. Жалпы осы уақытқа дейін 2 жыл ешқандай ұрыссыз Аллахтың қалауымен кішігірімен ыдыс аяқ сылдырламай тұрмайды дейді ғой. Ондай болады. Бірақ ең главный осы үшінші қазіргі келе жатқан мәселе семьяның ішінде. Семья, например, біз, мен әйелім екеуміз кішкентай семья, оған балам да кірмейді даже. Ата анаңыздан бөлек шықтыңыздар ғой, иә сонда? Иә, бөлек шықтық. Енді үшінші мәселені қазір қозғап кетейік. Енді ол үшінші мәселе үйдегі ұрыс бар ғой. Келін жаңағы күйеуі мен әйелінің арасындағы ұрыс ешқайда шықпау керек қой. Қазір шығып кетіп жатыр да осы мәселе ше. Потом яғни үйдегі соны ата аналарыңыз білмеу керек дейсіз ғой. Конечно, ол например одан кейін келін жау деген әңгіме шығады да, потому что ол кірді жаңағыдай естиді ұрысқандарын. Одан кейін бір мыстан кейін бір көргендей болады ғой келінді көрген кезде жаңағы енелер. иә жаңағы өзінің ұлына қатты сөйлеп жатқан соны естіген. Енді әркім ана, әр ана оны біледі. Қазір енді мен кішкентай қызым бар, мен қызыма басқа бір кішкентай қыз тиіп кеткеннің өзінде мен жүрегім ауырады да. Енді ойлаңыз, қазір күйеуі ұрысып жатыр, ұрып жатыр деген естіген ата аналар не болып жатыр? Рахмет. Нұрдәулет, көп көп рахмет сізге. Ал өте жақсы айтып жатыр. Енді біз қазір 21-ші ғасырда өмір сүріп жатырмыз ғой. Бұрын неге енелерімен тұрған? Өйткені жағдай болмаған ғой. Бір үй. Қазір енді Құдайға шүкір мемлекетте көмектесіп жатыр ғой жастарға. Қаншама жаңағы кредиттер беріп жатыр. Бөлек шығып, мен ойлаймын жаңағы ойлаңызшы, келін болып түскен адам өзіне стресс қой, жап жас қыз біреудің үйіне барады. Ол жерде басқа салт дәстүр, басқа өмір деген сияқты. Және де енді ол ана күйеуімен жай махаббаттасып жүргенде ол басқа әңгіме. Бірге тұрған кезде қайтадан орыстар айтады, трения дейді. Ойлаңызшы, сонда анау келінге қандай стресс. Меруерт ханым, қазір сөзіңіз аузыңызда. Бізде қазір эфир енді бірақ сағат шіркінай барлығын сыйғыздырғымыз келіп жатыр. Бізде қазір аздаған жарнама, жарнамадан кейін күшті қонақ. Қонақтар да болады, және де осы келіндердің енелерге қатысты жазбалары бар екен, өздерінің пікірлерін айтыпты. Сонымен қатар жаңадай Астанада бізде әдемі қазір бәліш дайындалып жатыр, сол бәліштің де піскенін дәмін көретін боламыз. Яғни арнадан алыстамаңыздар. Құрметті көрермендер, біз сіздермен әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Бүгінгі тақырыбымыз ене мен келін тақырыбы. Хит болатын, үнемі осы тақырып ешқашан да бітпейтін деп ойлаймын. Ортамызға бүгін Қалдығыз Жұмабекова келіп отыр. Сонау Алматыдан қош келдіңіздер. Екі келіннің енесі, екі ұл тәрбиелеп қазіргі таңда бұйыртса 6-шысын туады. 6-шысын күтіп отырсыздар. 5 немереңіз бар. Қалдығыз ханым, қош келдіңіз. Қош көрдік. Мен бүгін Қалдығыз ханымды тікелей эфирге келген көріп, екеуміз бір-бірімізді танымасақ та
Вау, деп құшақтасып, жабысы бір-бірімізбен солай амандастық. Неге десеңіз, Қалдығыз ханымды мен парақшадан көрген кезде бірден ұнатып қалдым сізді. Сіздің өміріңізге, сіздің тағдырыңызға тәнті болдым. Және келіндеріңізге бір ерекше көзқараспен қарайды екенсіз. Және мына нәрсе бір қызық болды да маған. Келіндеріме, керісінше ақшаны беріп қоям. Толықтай соларға сенем. Бір келінім бухгалтер. Екінші келінім, не дедіңіз? Тоже бизнесмен. Ол да бизнесмен. Ол келіндерім үйдің тірліктерімен айналыспайды. Толықтай осы кәсіппен айналысуына мүмкіндік берем деп отырған бізде осында ен екен. Меруерт ханым? Супер. Супер ене. Сіз айтып отырсыз ғой. Маған жұғысты болсын, осы кісіден бүйтіп. Келінге ақшаны толықтай сеніп тапсырам дейді. Сіз де солай тапсырасыз ба еді? Әрине, бәрін береміз. Менің нәрсем соныкі ғой, бір тал бала болғасын. Қайда кетем? Қалдығыз ханым, жалпы өзіңіздің енеңізбен бізде қазір байланысқа көрерменіңіз бар екен, сосын жалғастырамыз. Алло, сәлеметсіз ба? Алло. Қайырлы күн, тыңдап отырмыз. Сәлеметсіздер ме? Мен бүгінгі бағдарламаны көріп отырмын. Енді ене мен келін тақырыбын көтеріпсіздер. Мына Меруерт ханымның сөзін тыңдап, мен қатты қазір ашуға булығып отырмын былай айтқанда. Негізі осындай болашақ енелер Меруерт ханым сияқты. Қазір екінің бір психологқа, коучқа қатысқыш болып кетті ғой. Солардың барлығының айтатыны бір, сен жеке тұлғасың, сен өзіңді ойла деген сияқты. Қазіргі осындай дүниеде біздің тәрбиені, жастардың тәрбиесін бүлдіріп барады. Әрине содан келеді де бірден барғаннан мен бүйткенде, сен сүйткенде деп бірден қазір жастардың өзі енеге барып тіл шығаратын болған. Талайын көріп жүрміз. Негізі үлкенді сыйлағаннан ешкімнің несі кішірейіп қалмайды былай айтқанда. Ол өзіміздің дінде де бар, қазақтың салтында да бар. Бала ата анаға қызмет қылу керек. Ата ана баланы есейткенше қызмет еткен секілді, дәл солай менің түсінігімде бала ата анаға қызмет қылу керек. Сіз өзіңіздің есіміңіз кім? Ешкім жаман болмайды. Айтады ғой, көтерген көгерсін деп. Тек қана ары кетсе ақ батасын алып кетесін. Ары қарай сол ұрпақтың тұрақты болуы, ұрпақтың әдемі жалғасуы содан. Айтады ғой, қазір психологтардың да айтатыны бір, карма дейді, баладан біріне бірі сол беріледі деп қарап отырсаң, оның барлығы карма қайдан келеді? Ата ананы не істесең алдына сол келеді деген осыдан негізі. Жақсы, рахмет. Вот так. Мына кісі сөйлетейікші. Сөйтеміз ба? Біз көп сөйлеп кеттік. Адамдар ашуланып жатыр ана жақта. Бір-екі ауыз сіз айтып отырсыз, сізге келіспеймін деп жатыр. Енді әркімнің өз пікірі бар ғой. Бірақ енді дәл қазіргі уақытта жастарға тізгінді беру керек. Беру керек. Мына кісі айтып жатыр ғой, міне, біреуі бизнеспен айналысады, біреуі бухгалтер деп. Бер тізгінді. Соларға барлық жағдайды жаса, келінің дамып, жаңағы тұлға болсын, оны үйде отырғызып қойып, жұмсау ол керек нәрсе емес деп ойлаймын. Қалдығыз ханым, келіндеріңізге қызымдай көрем. Мен енді айтсайын, жақсы үйге түскен келін дейді, жаман үйге түскен келін келсап дейді. Сол айтпақша, бірінші мен өзім ойлаймын, үлкен кісілер жақсы болу керек деп. Енді мен өзімнің келінім... Неше жаста болды келін болып түскен кезде? Келін болып түскенде ол 22-де болды. Ұлым да 22-де болды. Олар Россияға оқуға кететін болды, екеуі де магистратураны өтіп алды. Соны біз үйлендіріп екеуін жібердікші. Екі жыл олар Россияда оқыды. Россиядан келгеннен кейін шындығы керек қой, енді магистратура диплом алып келген кейін олар жұмыссыз қиналды. Жұмыссыз. Сонда 60 мың теңгеге жұмыс істеді менің келінім. Магистратураны қызыммен бітірген Россияда 60 мың теңгемен кешке бітіп келеді, шаршап қалада пробка. Сонда мен бүйтіп ойладым, құдай ау, 60 мың теңгенің енді арқасынан жүріп, бұл қашан үй жай алады деп, мен келінімді қолым алдым, бизнесқа үйреттім. Өзімнің бизнесім болды, бизнесқа кәдімгідей үйреттім мен. Әлі оқытып кеп жатырмын. Ал егіне кейбір айтып жатады ғой, үйдің қызметімен айналыс. Жаңағыдай керісінше үйдің тірлігімен айналысып, маған шайымды ғой. Барлық енелерге, конечно, топырақ шашпаймын. Бірақ енді мен өзім Алматы қаласында тұрған кейін, маған кішкене оңай болды. Менде стиральный машина, баса салам, жуа салады, үйді сыпырам, полды жуа салам. Ештеңе жоқ. Келін келгенше мен үйді да сыпырып қоям, полды да жуып қоям, тамақты да жасап қоям. Мен жасап қоям. Мен енді қазір келеді. Бұл келін құтырып кетеді. Жоқ, қорықпадым мен. Мен сол үлкен келінім, мұны 10 жыл болды.
10 жыл болды. 10 жыл менен тұрады. 3 бөлмеде тұрамыз. Оның 4 баласы бар. Міне, жетеуміз де сиіп отырмыз сол жерге ше. Менің келінім міне таң ертең ұйқыдан тұрғанда 10 жыл әлі сәлем салады. Тамаша. Бізге хабарласқан көрерменіңіз бар екен, Қалдығыс ханым. Иә, сөзіңіз аузыңызда. Алло, қайырлы күн, тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Есіміңіз кім? Қай қаладан хабарласып отырсыз? Мен Қарағаш облысынан хабарласып тұрмын. Мен алдасын. Оо. Аха, есімім Мөлдір. Мөлдір, иә, тыңдап отырмыз. Аха. А мен қазір өзім анамын, 4 баланың анасымын. Мен осы Қарағаш қаласынан, енемнің үйінен ұзақ емес үйім, еншімізді алып, үйімізді соғып, жаңа бөлек шықтық. Иә. Бірақ бәрібір, жаңа ата-енемен тұрғаннан кейін бұл жерде бәрібір бірге жетіспейді да. Сол кісілердің орны біздің үйде жетіспейді. Сол үшін қазақтың келіндеріне айтарым, қолда бар ата-ана енелеріңіздің қадіріне жетіңіздер деп айтпақшы едім. Сосын Меруерт Түсіпбаева ханымға сұрағым бар. Сіз қазір бәрін бөлек шығару керек деп жатырсыз ғой. Сонда сіз ертең бір жалғыз өзіңіз қалуға қорықпайсыз ба? Сіз ертең қартаясыз, балдарыңыз бәрі өзімен өз болып кеткеннен кейін қайтып олар сізге келіп, сізге қасқабағыңызға қарамайды. Неге қарамайды? Сіз қайдан білесіз? Бірге тұрып нетсеңіз ол. Білмеймін өзім, ойымды сол жеткізе алмай тұрмын. Жоқ, рахмет, пікіріңізге көп рахмет. Енді оны бір құдай біледі, ол қарайды, қарамайды деген. Бірге тұрып, жаңаға Арайдың енесі сияқты жек көрінішті болып, бірге тұрып, жаңа Арай болғып тұрып, звандап жатыр ғой, болғып. Мен актриса ретінде оның дауысынан сезіп тұрмын. Жаңа психологты айтып атыр ғой. Әйел неге ауру бала туады дейді, келін, неге? Өйткені анау семьяда енесі оны жаңағы қажай берет, қажай берет. Қалдығыз ханым бірге тұрады екен, үш бөлмелі. Иә, үш бөлмелі дейді. Ондай болып бірге тұрғыңыз келмей ма деген сұрақ қой. Жоқ, енді ол мен айтқанды қайта-қайта бірге тұр деп жатырмыз. Маған екенім мысалы таласады. Менің балам сондай ақылды бала, тәрбие көрген, әжесінің тәрбиесін көрген, қазақ түрік лицейінің тәрбиесін көрген. Сол үшін алған жұбайы да сондай ақылды, керемет, дана болады деп сенемін. Мен мамаңмен бірге тұрам, мамаңмен бірге тұрам, мамаңмен бірге тұрам деп атса, ойбай тұрмайсың демейміз ғой, тұрамыз. Кеттемейсіздер ғой. Кеттемейміз. Ал енді тұрмаймын. Байланыстағы жаңада телефонға хабарласқан көрерменімізге де айтып қойыңыз. Тұрмаймын, ал тұрмаймын десе, мен оны неге зорлауым керек? Мен тұр деп қалай айтам? Сен неге зорлауым керек? Мен оны неге зорлауым керек? Айтыңызшы. Міндетті түрде бізбен бірге болуын керек демейсіз ғой. Ал егер бірге тұрам деп жатса, оған да қарсы емессіз. Тұрсын, баланы бағамын, көмектесемін. Рахмет жауабыңызға, Меруерт ханым. Әлі тұр екен ғой. Иә, бізде байланыста. Иә, құрметті көрермендер, біздің бағдарламамыз жалпы бүгінгі тақырыпта қызықты өтіп жатқан секілді. Жалпы хабар арнасы байқау жариялауда 20:00 мен 22:00 аралығында біздің арнаны көріп смартфон ұтып алуыңызға әбден болады. Иә, байқау жайлы толық ақпаратты арнамыздың әлеуметтік желідегі парақшасынан біле аласыздар, құрметті көрермендер. Бұл мүмкіндікті міндетті түрде жібермеңіздер. Ал Қалдығыс ханым, қазір екінші келініңіз, олар бөлек тұрады. Олар бөлек тұрады. Иә, ақшаны толықтай сеніп тапсырдым дейсіз. Жоқ, мен екінші ұлым менің өзі бизнесмен айналып жүрді. Ол 19 жасында өзінің үйі жайы бизнесі болды. Өзіңіз қандай, енеңізбен қарым қатынасыңыз қалай болды, соны айтыңызшы? Енеммен менің қарым қатынасым өте жақсы болды. Жақсы болды енеммен. Мен осы бір жас 6 айында кіші ұлымды қалдырып кеттім ол кісіге. Енді қалада, Алматыда үйіміз жоқ қой. 96 жылы кризисінің әкесі болды. Сонда біз күйеу мұғалім, айлық жоқ. Не істеріміз білмедік ауылда. Сонда осы есікті жауайық та әйтеуір қалаға бар бір жұмыс жасайықша деп кегеміз. Сонда кіші ұлым бір жас 6 ай, үлкен ұлым 5 жасар. Сол енем алып қалды. Ал енді кейбір кезде енді ыдыс-аяқ шылдырламай тұрмай деп жатамыз. Болмаса жаңағыдай кейбір сәттер болып жатады енді. Өмір ғой, өмір болғаннан кейін.
келініңіз бұртып қалатын кездері болып жатады, сол кезде қалай жасайсыз? Келінімнің бұртып қалған шыны керек қой, 10 жыл болды ғой, көрген жоқпын. Енді бұртиғанын көрген жоқпын. Ұлдар, ұлыңыз екеуіңіз ренжісіп қалған жағдайларда, керісінше, кіммен көбірек сөйлесесіз, келініңізбен бе, болмаса ұлыңызбен? Никогда ұлыммен ренжісіп болмапты менде. 10 жыл болды, екеуінің ұрысқанын көрмеппін. Шіркін. Енді мен сіздер неден көрдіңіздер ғой, енді Инстаграмнан көрдіңіздер ғой, қандай проблема болған менде. Өте қиын проблема болған. Білесіздер, көрдіңіздер, сосын кірсесіз бе? Мысалға, мама, біз былай жасауымыз керек. Қазір немерелеріңіз кіріспейм. Кіріспейсіз. Ат қою жағын, тұсау кесер жағын. Есе шындығына келгенде, үшінші немерем туған кезде, олар маған үлкенін өзім жолдасын қойды, марқұм ол кізде тіреді. Екіншін ұлымның өзі қойды, Мадина деп, я не знаю, Мадина деп, қоям қыз болса деп, сөйтіп жүретін. Тулма жатқан Мадина деп қойды. Өшіншісін маған қойыңыз деді. Сонда келінім айтты, а неге бәрін папа қойды, и сен қойдың, а неге мама қоймайды, мама қойсын бұлатты деп. Ал өзіңіз кіріспедіңіз, мен бұлай деп кіріспін жасаймын. Сендер мен тыңдамадыңдар дегендер де? Жоқ, айтпаймын. Қасым жомарт деп қойдым. Сол кезде өзіміздің елбасымыз сайланып жатқан ол кісі соңдай мен үшін құрметті, өзім әкем үшін де құрметті кісі еді. Қасым жомарт деген ат ұнай ма мама сізге деп, ұлым, конечно ұнайды, ол кісінің өзі маған ұнайды деп. Сол кісі атынан қойдық. Енді келей эфирде отырмыз, негізі өмір болғаның әртілі жағдай болады деп жатырмыз ғой. Шындығыңызды айтыңызшы, пендеміз ғой. Бір сәл де болса да көңіліңізден тиіп қалған сәттер болды ма? Келінде ма? Иә. Болған жоқ. Рас айтам, болған жоқ. Ек келінмен де. Енді кішкене келінмен тұрған жоқ, мен күнделікті телефонда сөйлесіп отырам, үйлеріне барып отырам. Сенесіз бе? Сенем. Бірақ рет менде мынандай болды. Енді шындығымды айтайын. Бір рет былай болды. Бір рет осы түнде келсем, стол жиналмапты. Стол жиналмаған. Ол кезде ол декретный отпускада отырады. Стол жиналмаған, сондайлармен тұр. Сол кезде мен бүйтіп столға қарадым, түнгі бір болған, әлі посуда жуылмаған. Ей, айналайын, ауылдың қызы едің ғой, үш гектар мақта теріп жүрген адамсыңдар ғой, неге, не үшін мына посуда бір болды әлі жуылмады деп, бірақ рет айттым. Бір рет айттым, да, бір рет айттым. Ну, сағат бір болды ғой, жуықтайтын уақыт болды, мынау столдың үсті бір құлағына алтын сырға болды, мына екінші озат қайтарылған жоқ. Тамаша. Онда айтатын бедім, айтпас бедім, қатты бір сондай стрессте жүрген кезде. Бірақ сондай, сол кезде бір рет айттым, одан кейін мен келмеймін, ол нәрсені қайталаған жоқ. Бірақ қазір жұмыс істемейді. Қазір мен үйдемін. Төрт бала мен үйдемін. Көмекші ұстамайсыздар? Көмекші ұстамаймын. Көмекші сентябрьдің бірі күні кетті, одан кейін мен өзім. Жақсы. Әрине, бағана Асанғазы апайымызды айтты ғой, барлық енелерге де, барлық келіндерге де топырақ шашудың қажеті жоқ. Адамның мінезіне байланысты, өміріне, тағдырына байланысты, ол өзінің әртүрлі ситуацияларға байланысты өзін ұстап жатады. Жаңда келінің енеге байланысты, келінің енеге байланысты қатыстарын айтып жатырмын ғой. Бізде байланысқа шыққан тағы да бір көрерменіміз бар екен. Тыңдайықшы. Алло, сәлеметсіз ба? Құлағыңыз ба? Иә. Тыңдап отырмыз. Алло. Иә, аға, құлағымыз сізде. Тікелей эфирдесіз. Иә. Халықтың жағдайы дәл мына екі кісідей жағдай бермес сол келін ұстайтын. Халықтың жағдайы қазір күніге қайықтан нан да. Иә, аға. Үзіліп кетті. Айта беріңіз. Үзіліп кетті ау деймін, иә, біздің хабарласқан. Бұл кісі жаңағы сіз айтып кеткендей кейбір мәселелері бар отбасы жайында айтып жатыр да. Иә. Мен осы жақын арада ағамның баласын үйлендірдік. Екі жас бала, енді несі әлі үйлері жоқ. Мен Астанадағы баламның үйін бердім сол балаға. Тұрыңдар қанша қиналып жүрмейді деп. Сол сияқты мен ойлаймын, енді ең бастысы ол ниет болу керек. Бізде мамам, биыл мамам бірінші келінді болды. Мамам 77-ге келсе де келіні болмаған, немере келін. Немересі бірінші немеремізді, мамамның бірінші немересін үйлендірдік Дәуренді. Енді сол кезде біз енді білмейм, бізде де тек қана осы әйтеуі осылар тұрып кетсекен. Жақсы болып кетсекен. Сол ғана. Бізде ана жақта Асханада біздің тамаша бәлішіміз дайын болып қалды. Қалыңыз қаным, келіндерің жақсы тамақ дайындай ма?
Жүріңіздер, жүріңіздер, Айна Гүл. Плофты жақстайынды. Жақстайынды ма? Плофты бар жақстайынды. Бірақ я келіңіздер. Етті өзім асам. Етті өзім асам, өзім қамы жайым. Қамырды мен өзім жайым. Ек келінге де жайдармайым. Келіңіздер, келіңіздер. Ой, шіркінай. Келіңдеріңіз ерке екен ғой, я? Қалғызған келіңіз. Қалай бәліш? Тәтті ғой. Тәттіні бәліш дей ма? Тәтті бәліш деп атайды. Тәтті бәліш. Ал, дәм татсаңыз болады. Я? Бізде бір мандай бір ой еп жатыр да, Қалдығызғаным. Керемет келін. Көрермендер айтып ойлап қалуы мүмкін. Қалдығызғаным, өз келіне келін болып жүрген жоқ па деп. Я өміз қамыр жаяды екенсіз. Келініме келін болып жүрген ештеңе жоқ. Өзімнің анам 82-де төрт келіні бар. Ештеңе жоқ. Бәрін жасап жүреді. Ода тұрған ештеңе жоқ. Ештеңе жоқ. Ода тұрған. Кейде айтып жатады ғой, қызым дейсіз бе? Қызым демейді мен де ұлданай, ұлқа деп айтам. Еркелетесіз. Ұлданай деп айтам, ұлқа деп шақырам. Ал ұнара деп шақырам. Иә, қызыңыздай көресіз. Бірақ қызымдай көрем. Иә. Қызымдай көрем. Сырласасыз. Иә. Кәдімгідей сырласамын. Иә. Екеу мен де солаймын. Иә. Көп-көп рахмет. Келінге келін болайшы. Ой, жаным сол. Иә. Қалқам іше ғой. Бақытты бол. Меруерт ханым, сіздің қолыңыздан келін болайшы. Бір бақыт, иә, Қалғыз ханым. Ой, алтыным. Негізің керемет, а? Көп-көп рахмет, көп-көп рахмет сіздерге, көп-көп рахмет. Өзіңіз алай беріңіз. Біздің бағдарламамызда соңына таяпты. Ене мен келін тақырыбы таңды таңға жалғасақ та шегі жоқ, бітпейтін тақырып. Келін бақытты ене көреген болса екен дейміз. Әлемнің жарығын сезінейік. Ертең 14:00-де хабар арнасында жол қанша. Аман сау болайық. Көп-көп рахмет сіздерге. Көп-көп рахмет.